Aytadigan so'zlarni, aytadigan so'zlarni davom etamiz. O'sha avvalda ko'p yillar ishlagan sotsialist bo'lib, agronom bo'lib, mana tog'ida qo'zg'ishlari bo'lgandan endi men barasini bilib o'tiraman. No, председатель колхоза bo'lib, колхоз председатель bo'lib, yillar bizning bilan birga parallel yashadi. Eng tuzumli председательlarning birisi deb aytayman men. Chunki Lenin kolxozida председатель kolxoz ismini olishtirmayincha kolxoz deb atab Lenin kolxozi deb şöyle nık etip tırışıp işlep motor ko'rsatkichlarga erishdi. O'zining ishlagan ishlari hali de mana ko'rinib turadi. Shu qadar avulda motor hali kelganda ko'rdim endi. Ba'zi senatorlar barisi da bitindi o rukovodительdan turib qoladi. Shuna ko'ra mana so'rab sizga so'z. Pожалуйста. Qadrli qonaqlar, внимание. Тихо, да. Men bek shotman. Mana bugun bunda o'tirganga bek ko'p yillar bo'yi ko'rishmagan mening tanishlar, do'stlar, kollegalar bunda o'tiradi. Men sırada жиынып keldim. Чтоб көңіл асып, расслабить себя отырған дегенде, потому что уже іштен кеткенге 11 ел болды. Соғандыра көрмеген иптестеріне мына мен шотмын, сіздің барығызды да көргенге менен сын көңілден айтамын. Мына барығызды да. Абдулла сен іштесің бе? İşten Сен бит 74 жыл мен келгенде еп-еш кіні Yigit spesiyalisi. Ben öyle de yaş. Молодец. Abdullah, biz bir vakti юноша. 20 yaş bindi. Abdullah, обзавидно уже в возрасте бindi. И Ояз обзавидно. Ну, қалғандары уже біздің дәуірде и бізден соңында. Бик шатмын. Сіздің исен болғаныңызға бик шатмын. Мен өзімнің шул 70-дүктен берлі аны қайыр түннер ұзын анализировать етамын. Винотабы сене келген қанмын. Шотмын сені Винотабы көргенге. Мен келгенде Винотабы яқшы етіріп фирмада ішлеп үйдірегі. Скромный абзые. Но аны Винотабы сені 76 мı? 76. И Бакиев Мухаммед Габилович аны сразу бұрылға алып кетті бетінде. Әлі мен өзімнің башым шулай эшләгәнгә, деменсиялар булганга сөйнәм кай бер хатны инде. Вис анализировать итәм. Менә нык сөйнәм менә сезне күргәнгә. И мин обещайтам, киләсе елга да, киләсе елларда исән булсам, менә шулай күршеп йөрергә инде. Хәлиф Тамашевскийга зур рәхмәт мәшгульләргә дип әйткәнгә инде. Төрле дәврдә эшләдек, төрле вакытлар булды. Но основном менә безнең дәврдәгеләр иң энергичный, иң көчле вакытлар китте коммунистский вакытта инде. Аның да шатлыклы, әйбәт вакытлары бар инде. Но шул вакытны инде шул карбюраторга, например, 2 кайышка унижать итеп барасың, инелеп инде. Менә шуны же дөрес түгел шул вакытлар инде. Или резина кирәк булса инде. Но шот biz что менә шул вакытны иткәнгә инде. Мен үземнең сөйләгәнгә язмышка зур рәхмәт. Что мен озак елларны все-таки күс булган вакытларны менә шушы авыл белән бәйләнешкәнгә язган ул иң зур татар авылларының берсе Башкириядә, иң мотор авылларының берсе. Мен рәхмәт шушы халыкка. Алар белән мен 15 yıl işledim azak yıllarını indi. O halka rahmet meni принимать еткенге, менің bilen işlegenge. Men Светлана Масторовна сенің алдында баш ием. Мен әйтә торган ул немыслимая женщина. Ул апа күктә, сеңел күктә вис оңай инде. Рәхмәт ул юлларга. Менә күңел йомшара башлады.
bütün halkına bu onun zor rahmet. Bu bugün günde de prosvetает. Ауылға келіп көресің, нендей мотор yurt var. Нендей мотор постройкаларының халқы тырыш. Конечно, мына мен шотланып кеттім. Қопқа түбінде қоршалап тұралар, гармонлар ойнатып. Қайсан келіп жетер екен деп бізде бетінде. Алты может бірнеше жылдан болар енді. Но бұл мен тағын бір тақырып болуға зор рахмет етемін. Что именно мына бұл мероприятие мәжіліс мына құрбысына мында өте. Но мен достар, коллегалар, тағын бір тақырсы зор рахмет келгеніңізге. Сүйіне мына сіздің ишен болғаныңызға. Ойлап жатсам мен har көбісі уже кетіп та барлар бетінде организаторларға зор рахмет. Менің етесім сөйлерім. Сол ишенгеле болайық. Алтағайларда. Құдай тағала ишенік саулық қана берсін. Организация еткен кішілерге Санел, бұл Сібірден қайтты энергия білән. Бұл кипит. Молодец. Светлана Мансуровна сізге Құдай тағала ишенік саулық қана берсін. Бик көп жылдар бойы бірге эшләдек. Рахмет сізге минуттарыңызға. Қойбіреулеріне уже зрение алма машина белән уже 6 ел йөргән юк. Қойбірсін соңлап қана таныйм. Ревизор несе танымадым уже прошу. Тартаймайсың. Бұл мен не дейгіз ка яшигер біздің арада отыр екен. Рахмет сізге барыңызға да. Организаторға мен атамын. Мен шотмын ишенсің. Олар біздің ілекке коллегалар батыра. Олар бик серіктер біздің алтабетінде. Ол Зафиром Улбаша береді высшим образованием. Оның зданиясы, советлары. Мен ешмағына келдім ауға бедім. Мен бис исте. Бірге эшләгән Россияда. Шазаны мына әлі главалар турында или первый секретарь турында бұлар не может обсуждать. Но мне кажется, самый эрудированный, самый уважительный, может, мне не дұрыс но Мухаммед Габидович. Олардың көптері әйбәт болды, не болды, энергичный болды, мына қойбіреулер уже әйтіпті бетінде, мен оңа құшыламын, но Мухаммед Габидович ұзақ яшай алмады, оны әйтірек керек, ол қайтты ол уақытында бетінде, 75-ші жыл қайтты ол май айында. Но шынан соң тоже оның білән олама, дұрыс әйтірек, олама поступайттылар. Түнне, оны түшінен снимаете, инфаркт болып бетінде, ол самый эрудированный, мына арайын үшін қойты бик көп жақсылықлар ішледі. Ол Афринике, парламентінде бар. Оларды да тоже искал, кетсең тоже не мешает. Рахмат сізге, милицияларыңызға. Менің айтатын сөздерім сол, сіздің барыңызға зор рахмет. Рахмет, бек мағмұрын дұрыс. Здоровье, yo'qlar suyerigi mag'lub. Ол біздің мына бүтін специалистларына агроном болса да, инженер тем более, хоть ненде профессияда оқысалар да, ненде факультет бітселер да, сельхоз институтта, ол вақытта Башкирский сельскохозяйственный институт БСХИ деп аталайды. Бізге қадар оқып біткенлерде, біздің заманда оқып біткенлерде, ондан соңларда, агроном болсалар да, зоотехник болсалар да, бәрі-бір трактора автомобиліне үйренмейінше бірсі де ауыл жеріне қайтмады. Шуңа көре, Роля Көпеш зор рахмет, Фүлірсаңыз сізде зор рахмет, Роля Көпешілер біргелер келгеніңіз үшін Уфадан. Шунан тағы бір нәрсе айтасың келе, Роля Көпеш әзгіне история. Хамитов Заки Салимович деканы, сол вақытта біз оқыған шақта, мына Рафик, біздің курсташ, таныстырып кетермен, біздің курсташ, Роля Көпешні шақырып алғанда айтқан енді, мына анда мехфакта надо организовать факультетта ансамбль баянистов. Роля Көпеш бізде біз жиып, 16 кіші факультеттан жайды, мына біз мында 2 участник, шушы ансамбль баянистовны. Шунан бетінде аның ипташы Лера апа Файзуллина телевидениеда ішледірі, радиода, телевидениеда. Шунан благодаря оңа бізді телевидение алып барып, түшіріп, запись ясап, радиоға, шунан телевизорға да запись ясап, сол айтып бізді көтеріп,
Әйме, сельхоз институтының михфакына тау қылған егітлеріне, ансамбль байнесларына организовать еткен кіші. Аңа шының үшін зор рахмет. Әлі болса шу қадары янып кейіп бері, әлі звонитып сөйлескенде, Ханифти андады гармонистлар инша болар екенді, баянистлар дей. Мен айтам, бір онда болар дедім де қойдым енді. Но примерно шулай ақыры. Может быть, көбіректір де біздің арада. Шынки ғафыр районда гармонистлар көптер олар, молодцы. Ролер көп сөзге сөз. Пожалуйста. Әне микрофонға барды, зай. Беспроводной yok mu? Рәхмәт, якташлар, безне сакырганнар өчен. Африка районына әле тыңлыйм да, Африка районында күп эшләгән, барыгыз эшләгән кешеләр дип әйтергә кирәк. Душе приятно стало. Әле тыңлап утырам, күп еллар эшләгән кешеләрне. Конечно, есть что вспоминать, чем можно гордиться, безусловно, приятно. Мен үзем Африка районында оқыған сақта гына 1 ел комбайнер болып эшләгән Тургелдә авылда, монда Утак авылында, аннан Хайбулла районында, и бүтән непосредственно производствода сельскохозяйственный эшләргә туры килмәде. Основном минем эш булды 50 елдан артык аграрный университетта укытырга. Действительно, Ханиф әйтмешли, монда күп егетләрне мин таныйм, аларның кайберләре миннән сорыйлар, мине танысыз дип. Зрительный память колай икән кешедә, һаман артында күз алдына китерәм. Африка егетләре вообще Африка халкы всегда считаю. Это труженики, настоящие труженики, приятно. Эшсән халык. Но безнең определенный башка район халыклары белән чагыштырып караганда бер яхшы якмыйды ул. Садякны бар. Артык скромный халык Африка районында яшәй. Эшне эшләгән зур эшләрендә үпәшеп итеп күрсәтмиләр. Оешма, бу общественный оешма безнең Уфада biz аны 75 елларында оештырырга булдык. Как-то шул якташлар безнең райондан анда сыккан врачлар бар, бик матур. Телевидениеда, радиода эшләгән главный редакторлар бар, алар белән җыелышып утырдык та без әйтәбез. Ничек район белән яхшы себя установить кирәк дип. Шуннан общаться итә башладык, район футболларына сыга башладык. Ondan stüdentlerden birlikte onlarga что внимание было. Stüdentler ben yakından tanıştık. Şunday aktivliğine işlerinde bugün birlikte 2000 yılda tirasına kadar. Ali'de bir связь ben lично buldum. Bir vakit arayın bilen özmedim. İnteresuat etip durdum. Oğlan gelgende ama getirgen tartışıp yaptık. Уфадағы Африка затлы бискән, монда билем алган кешеләр алар барысы шулай. Африка районында безнең районга безнең якташларга булган мөнәсәбәте бик әйбәт. Бүген дә югалып калырга кирәкми. Әле дә Африка районы матур итеп эшләп яталар. Тормыш үзгәрә, соответственно, бездә үзгәргә тиешбез бит инде. Ритм жизни икенче хәзер. Независимо от этого, әле белән бергә килгәндә карап киләбез. Авыллар действительно бик матур. Приятно карарга йортлар икенче. Минем авылдан киткәнгә уже 70 елдан артык. Но карарга гордиться итәбез инде. Мин 10 классны биткәндә biz экзаменны язганга килеп экзамен бирдек. Каждый экзаменга киләдер Утак авылыннан язганга. Язганында экзамен биреп аттестат алып сап киттек. Шундыктан мин язган авылын бик уважительно карайм. Сезгә барыгыз өчен рәхмәт. Үзе бына әле вступать итеп ташадык матуритетләр. Бер сорашып, сөйләшеп утырам, үзе бер гомер бит диләр.
На самом деле шулай инде. Але с удовольствием с этим на утром. И мне очень приятно. Я горжусь с вами. Зор рахмат бары болсын. Rahmat, Raul Yakovlevich. Her birimizde kesikine şuna göre sözüne veririz. Buna Özbek'inde bu grubu birinci uyuşturgan şapta İtayır Gafurisk rayonu deb atadı. Çünkü injenerlardan başladı. Hazır mı şulay deb Kaman Usuyog'una boramiz Özbek'inde. Bütünüsü de men считаю, ауыл xo'jaligida kimlar ishlagan barisi da İtayır, injener texnik работниклар, потому что техниканы bilmasang bir narsada ishlab bo'lmaydi. Shundan Abdulla Abiga turunda söyleyeyim. Mana umr bo'yi nastoящий injener bo'lib, men o'qib qaytganda da injener bo'ldi. Shundan u Psixiatr kolxozida bo'ldi, Glava sельского поселенияda bo'lib ishladi. Shundan shu qadar bizning shu yetirlar orasida munosabatni 3-taqir uchrashamiz. Eng birinchi uchrashuvdan u birsida qoldirmadi. Abdulla Abi kelami, Abdulla Abi kelsa qolganlar o'zi tortilalar. Chunki shunday уважение, аны bizdan уважаем. Birinchidan, ikkinchidan garmonda Bikmatur o'ynaydi. Bu endi mana o'tgan kechalarda aytdi, bizga oyat topilib ketdi. Kunida 2 soat garmonda o'ynamasa, kishi garmonist bo'lmaydi. Bizim bütünde qaysi birlarimiz oyinada bir tutar ish ko'p deb, shundan so'ng hozir men o'ylay boshladim hozir. Mana rolik ko'p ish. Mana shunday bizning уважаемый Abdulla Shafiqovich bor. So'z sizga. Rahmat barakatuh. Ne şunu var. Oyna 2 saat garmon tutup, men garmon şadip, garmon ko'tarib beringlar. Kursam solarni g'arligimda o'ylayapman. Garmon bo'lish uchun kunda 2 saat o'ynashga kerak. Bir ikkinchidan tuvarga kerak. Garmon bo'lib tuvarga kerak. Yercha bo'lib tuvasangmi? Tuvasang. Agarda sen yercha tuvasang, sen Allah o'qit bo'lolmaysan. Muzikant tuvmasan bo'lolmaydi. Garmon bo'lib tuvmasan bo'lolmaysan. O'ynayolmaysan. Durusrog'i qisqasi barakaydan 7 klassdan bitirgandan boshlab o'ynay boshladim. Bu Xudodan bergan san'at deb aytsak endi men ham tashlaganim yo'q. Bugungi kunda da 90 ga yetib kelsam da to'xtaymenlar yig'lasan deysan. No men so'nggi yoshlarimni inab bormayman. No bunda ko'p ilikka qolib ketganda bizim bunu kaçtı. Kardeşim bunda kopuz kılan minnan. Kalganlar benim lemşe varımızda yaş görünen. Ravla kopuz bilesin ben. Jizne kay degen bizim devrun icra. Ki? Nikkel derecesi. Ha? Barmakların nikkel Bu derecesi. maratınlardan.
Ne, tamam bir gazetede talaşır var. Kuşlar kayıyor dedi. Abdullah Bey. Ben onu bir daha elimde dosyayım. Atau ne tosay terga bulgaş bulay bulay. Tangla bazale. Hamza, ham başkala. Tralarda mine part diler. Başlayalım part. Nihayet bütün haliler cennete vereceğim. Başlayalım part hep sana. Mesela kursatmayın. Anlaşıldı mı? Rahatlanın, kerlav yaşagan. Bulgan hasrat, utkanlar utkan edi, onu turgan bundan. Bu bagajda şaşamamış utkan. 80-90'ga yetken Rav Yakup bu işi. Bilinen de sonra. Yara var.